біздің Астана шынымен де бар ғой, бір соғыстан қалған, немесе ешкімге керегі жоқ болып қалған, есі жоқ қала болып қалдық біз. Бұл енді бүкіл Қазақстанда, мына Астананың қалауына жұмыс жасап жатқан бүкіл Қазақстан деп айтуға болады. Мынаны қараңыздаршы міне. Осыны кезінде қыруар ақшаны біреулер сіміріп, ішіп, жеп, жұтып алды ғой. Жұтып алды осының барлығын. Мынаны қараңыздар міне. Мынаны енді сіздерге түгел беріле ма жоқ па білмеймін. Мынаның түрі осы. Кәдімгідей енді бар ғой, шытынап, мынау бір күні үгітіліп түсіп қалады, бұны өнер академиясы деп. Қазақстанда, бүкіл Қазақстанның күйі осы. Барлығы міне түкірікпен шаптап қойған. Мынау дегенің сұмдық қой, қараңыздаршы. Астананың түрі осы енді. Бұл мен сіздерге бүкіл жерін көрсететін болсам шошисыздар. Бұның салынғанына 10 жылда болған жоқ. Міне. Бізде осыны әдейі осылай салатынын да білмеймін. Ертеңгі күні осылай барлығы шашылып қалғаннан кейін қайтадан осыны жинап жасауға ақша керек. Ананың да анау не сұқында, қай кескіні келісіп тұр, айтыңыздаршы, мынау не нәрсе? Ананың үстіндегі шаңы 5 батпан. Пирамида, анау, мынау деп салып жатыр, әйтеуір. Бәрі шыныдан. Кеше бәрі, ойбай, біз сол жағалауда, бізде бәрі керемет. Левый берег. Кетіңдер ауылдарыңа. Қаптап келіп алыпсыңдар. Деп бөсіп отырғандар бар ғой. Ертең левый берегтеріңіз осылай начнет, как карточный дом сыпаться. Сол кезде көрем. Қайта не болып жатыр екен деп қалаға бәріміз атсалысуымыз керек қой, мысалға тәртіп болу үшін. Жоқ, отырып кетіңдер Астанаға, ұнамаса уходите. Соны айтып отырғандардың барлығы ана недегі Қазмұнайгаз қыртым-шыртымдарға кіріп алған. Қалай кіріп алғандарын білмеймін. Случайно уцелевшие кадры или кто там. Ақшаны қырып басып, квартираларды алып алған. Содан кейін өздерінше өмір бақи потомственный бір байлар ұқсап сөйлейді, бір дворяне ұқсап. Ой, Құдай-ай, сол жағдай.